құрметті көрермендер, сіздермен бірге парасат және мейлінің жүргізушісі Ерғалиева Мақпал. Алдағы 20 минутта көретіндеріңіз. Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан университетінің студенттері мұғалімдер күніне орай арнайы концерт кешін ұйымдастырды. Аталмыш іс-шараға студенттер өздері өнер көрсетіп, ұстаздарына жүрек жарды ниеттерін білдірді. Толығырақ келесі бейне материалда. Қазан айының алғашқы жексенбісі елімізде мұғалімдер күні атап өтіледі. Кәсіби мерекенің түп мәні ұстазды ұлықтау. Осы орайда университетіміздің студенттері де қалыс қалмай, оқытушылар құрамын салтанатты түрде құттықтады. Алғашқы сөз кезегі басқарма төрағасы ректор Ерлан Шылановқа берілді. Ұстаздар қауымы, бүгін сіздерді кәсіби мерекелеріңізбен мұғалімдер күнімен шын жүректен құттықтаймын. Ұстаздық кетпес, жалықпас өретіне жастарға деген ұлы Абай бабамыз. Сіздер жас ұрпақтың санысына сынала енгізетін тәлім тәрбие үлгі өнеге өлшеусіз. Ұстаз болашақ азаматтарды ғана емес, бүкіл болашақ қоғамды қалыптастырады. Концертте ең алдымен ұстаздар ерен еңбегі үшін арнайы алғыс хаттармен марапатталды. Ал ұйымдастырушы студенттер өз кезегінде жылы лебіздерін өнер арқылы білдірді. Сыңғырлата ән айтып мұң бұрала би билеген өнерпаздар ұстаздар қауымының жүрегін елжіретті. Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан университетінің профессорлық оқытушылар құрамын шын жүректен бүгінгі ұлағатты ұстаздар мерекесімен құттықтаймын. Бүгінгі мерекеде тілейтінім денсаулық, еңбектеріне жеміс тілеймін. Еліміздің үлкен кішісін, жастарын мынау бүгінгі ұстаздар күніменен, қарттар күніменен құттықтаймыз. Қазақстанның бір күннен бір күні бақытты, бір күні жақсы. Біздің балалар, жастар жақсы уақытта өмір сүріп отыр. Әлемдік бәсекеде қазақ халқы, қазақ студенттері, қазақ жастары, Қазақстанның бүкіл халқы алдыңғы орындан көрінуіне тілектеспін. Ағайын аман болсын, мынау үлкен қасіретті қиын жағдайдан өтіп, күніміз жарқырап, үмітіміз ашылып, бақытты болуға тілектеспіз. Амандықта, саулықта, сабағымызды оқып, білімімізді алып, бала шағаларымызды өсіріп, жүре берейік. Амандықта болайық. Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Зарқын Тайшыбайдың құттықтау сөзіне қосыла отыра, біз де өз кезегімізде барша ұстаздарды төл мерекелермен құттықтаймыз. Оқу орнымызда кезекті кездесу ұйымдастырылды. Спикер инновация, интернационалдандыру және трансформация жөніндегі басқарма мүшесі Дамел Мектебаева болды. Толығырақ тілші тарқатады. Дамел Мектебаева биотехнологиядағы жетістіктерінің арқасында танымал болған өнертапқыш ғалым. Ол миллиардтаған адамдардың өмірін сақтап қалуға қабілетті хуб сақинасын жасауға атсалысқан. 17 жасында Дамел АқШ-тың ең жақсы университеттерінің біріне түсіп, 26 жасында НАСА университетінің ең жас түлектерінің бірі болды. Сегодня прошла очень интересная встреча со студентами. Бүгін студенттермен өте қызықты кездесу өтті. Бірінші кезекте мен олармен танысып, тыңдап, оларды не қызықтыратынын түсінгім келді. Өз тарапымнан жинаған тәжірибем мен білімім туралы айтқым келді. Биотехнологияда менің жобаларым медицинамен байланысты болды. Мен студенттерді университеттің негізі деп санаймын. Біздің ғылыми жобаларымыз туралы студенттердің өздері де, басқа да университеттер де білгенін қалаймын. Егер қаржыландыру ғылымға көп қаражат салатын болса, онда ол міндетті түрде өсіп дамиды. Қазір Қозыбаев университеті трансформациядан өтіп жатыр. Оның бір бөлігі болу мен үшін үлкен мақтаныш. Сонымен қатар Петропавл менің туған қалам. Мен студенттердің белсенді болғанын қалаймын. Қазіргі таңда білім алушыларда көп қуат пен уақыт бар, және оны тиімді пайдалану қажет. Спикер өзінің жиып терген білімімен студенттермен бөлісіп, тәжірибесі жайлы әңгіме қозғады. Қазіргі заманның эпид-ахуалы туралы білім алушылар өз ойларын білдірді. Сегодня у нас состоялась встреча.
Бүгін біздің еліміздің жетекші топ-менеджерлерінің бірімен кездесу өтті. Ол мейірімді, әдепті қыз. Ал оның бүкіл жолы білім мен ізденуден тұрады. Дәмен халықаралық дәрежеде тәжірибе алған адам. Америка мен Францияда оқыған. Қазір оның ұсынысымен және бастамасымен жетекші жоғары оқу орны Назарбаев университетімен серіктестігімізді бастаймыз. Барлығы академиялық адалдық пен парасаттылық аясында басталады. Назарбаев университетінен де үйренетін нәрсе бар деп ойлаймын. Онымен қоса, әрбір қатысушы осы кездесуден алған әсерлермен бөлісіп, әңгімеден кейін спикерден шабыт алғанын жасырмайды. У нас, так сказать, одна мечта. Біздің Дәмел Қайыргелдігізімен ортақ арманымыз үлкен іс қалдыру. Мектеп кезінен бастап мен бұл туралы армандадым. Дәмел Мектеббаева көрнекті тұлға. Мұндай адамдар мені қатты шабыттандырады. Маған конференциялардағы кездесулер ұнайды. Медицина саласында жаңа бір жаңалық ашқым келеді. Жазылмайтын аурулардың емін тауып, болашақта нейрохирург болғым келеді. Дәмел Мектеббаева Қозыбаев университетіне алдағы уақытта ғылыми жобалардың саны арту керек екен алға тартты. Ғылымның дамуы ең алдымен университеттің беделін арттырады. Ал ғылыми жобалардың көбею үшін студенттердің ықыласы мен ынтасын арттыратын іс-шаралар көптеп ұйымдастырылуы қажет. Білім ордамызда полиглот атты облыстық байқау өтті. Бұл байқауға Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан университетінің студенттері, сондай-ақ Ұлттық Ұлан институтының курсанттары мен Мағжан Жұмабаев атындағы педагогикалық колледждің оқушылары қатысты. Нұр Отан партиясының болашақ филиалдарының қолдауымен практикалық қазақ тілі және шетел тілдер кафедрасының ұйымдастырып отырған полиглот интеллектуалды ойыны жыл сайын өткізілетін іс-шаралардың бірі болып табылады. Ондағы маңызды мақсаттардың бірі білімділерді, тілдік дағдыларды қалыптастырып, бірнеше тіл үйренуге деген қызығушылықтарын арттыру. Мен Жақсыбаев Алихан, Манаш Қозыбаев атындағы университеттің бірінші курстағы студентімін. Бүгінгі күні Манаш Қозыбаев атындағы университетінде полиглот деген сайысы өтіп жатыр. Бұл полиглот сайысында үш мекеме қатысып жатыр. Ол әскери институт, сосын Мағжан Жұмабаев атындағы педагогикалық колледжі, сосын Манаш Қозыбаев атындағы университетінде студенттері қатысып жатыр. Бірінші күні Манаш Қозыбаев атындағы университетінде полиглот деген сайыс өтіп жатыр. Негізгі мақсатында айта кететін болсақ, рухани жаңғырту бағдарламасы бойынша өткізіледі. Сол жарыс барысында ең жеңімпаздарды таңдап, оларға сыйлық тапсырамыз. Бұл негізгі мақсаты, ол енді айтап өтсек, рухани жаңғыру байланысты деген. Біріншіден ол әдет-ғұрыптарымызды ұмытпау үшін, сосын қазақ тілді біріншіден ұмытпау үшін. Қатысушылар бес кезеңнен тұратын сайыста бақ сынаспақ, тұсау кесер, кім жүйрік, жырсандық, комплект және де соңғы бесінші кезең ұлы даланың жеті қыры деп аталады. Білім жарысында қатысушылардың тілдік білімдік деңгейі, сөздерінің дұрыс бұрысы айтылуы, сондай-ақ жауаптардың толық болуы маңызды ескеріледі. Осылайша интеллектуалды ойын қатысушылардың пәндерге деген қызығушылықтары мен ізденпастықтар қасиеттерін қалыптастыруға болады. Мен Қанат Кемаловна, Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан университетінің оқытушысымын. Осы бүгінгі полиглот ойынның ұйымдастырушылары практикалық қазақ тілі кафедрасы мен шет тілдер кафедрасы. Бүгінгі ойынның демеушісі Зел Александр Викторович. Жарыс нәтижесі бойынша бес кезеңнен сүрінбей өткен Қазақстан Республикасының Ұлттық Ұлан әскери институттық командасы жеңіске жетті. Екінші орын Қозыбаев атындағы университет, үшінші орын Мағжан Жұмабаев атындағы гуманитарлық педагогикалық колледжі болып табылады. Университетімізге сыбайлас жемқорлыққа қарсы саясат жүргізу бойынша идеялар марафоны атты конкурс өтті. Бұл конкурсқа бірінші және төртінші курс студенттері қатысты. Барлық студенттер жүлделі орынға ие болды. Келесі бейне материалда.
Тәрбие және әлеметтік жұмыс департаменті ұйымдастырған байқаудың мақсаты – студенттер арасында сыбайлас жемқорлыққа қарсы саясат бойынша білімді арттыру және сол білімді өмірде қолдануға баулу. Іс-шараға қатысушы топтарға берілген тапсырма – 30 минут ішінде коррупциялық мәселе және оны шешу жолдары туралы презентация жасау және қорғау болды. Идеялар марафоны ол біз студенттер арасында өткізіп жатқан себебі ол коррупцияға, елімізде коррупцияға төзімділік соны. Оны коррупцияны жеңу жайлы, сонда мақсаттарында, және де антикоррупциялық системаны үйрету үшін, университет қабырғасында коррупция болмау үшін, және де егер де олар оны коррупция болған жағдайды көрген жағдайда, олар оны шеше алу үшін біз оны осы марафонды өткізіп жатырмыз. Проблеманың өзектілігі, шешім табу ерекшелігі, тәжірибелік маңызы, шығармашылық тәсілі бойынша бағаланған сайыстың нәтижесі бойынша бірінші орын «Честная жизнь» командасына бұйырып, екінші орынға «Честная молодежь», ал үшінші орынға антикоррупционер командалар жайғасты. Қыркүйектің 27-ші жылдызы халықаралық туризм күні. Жетекші салалардың бірінен орын алып келе жатқан бұл мамандық үлкен сұранысқа ие болып отыр. Осынау оқу орнымыздағы қызығы мен шыжығы мол мамандықтың аяғалысы қандай? Тілшіміз біліп қайтты. Туризм дегеніміз адамның арнайы бір уақыт аралығында саяхаттап демалыс қабылдауы. Ал туризм бойынша маманның міндетті демалу үшін ойдағыдай демалуын қарастырып, уақытын барынша қызықты өткізуіне қолайлы жағдай тудыру. Бұл мамандық саяхат, шетелге шығу, мәдениетпен таныстыру секілді жұмыстарды атқарады. Сейчас я смотрю на возможности вуза, и я смотрю на возможности студентов, которые поступают. Оқу орнының және студенттердің қазір мүмкіндіктеріне қарай отыра барлық жағдай жасалған деп айталамын. Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан университетінде туризм мамандығы 2015 жылдан бері оқытылып келеді. Қазіргі таңда 40-тан астам студент білім алу үстінде. Жұмыс пен саяхатты қатар алып жүретін жүгі ауыр бұл мамандыққа грантқа түсу де оңай емес. Республика бойынша дәл осы мамандыққа бөлінетін грант саны саусақпен санарлықтай ғана. Дегенмен жыл сайын туризм маманды боламын дейтін жастардың саны артып баса кемейтін емес. Оқу ордамызда болашақ туризм мамандарының біліктілігін арттыру мақсатында түрлі іс-шаралар өткізіліп тұрады. Кәсіби мереке қарсаңда сондай сайыстардың бірі Қазақстан Конституциясы көшесінде өтті. Туризм саласында білім алатын бірінші, екінші және үшінші курс студенттеріне болашақ мамандықтарына қатысты әртүрлі квест түрінде сұрақтар қойылып, белсенді қатысқан білім алушыларға бағалы сыйлықтар табысталды. Ұйымдастырушылар дәл осындай іс-шараларды алдағы уақытта жиі өткізіп тұру ойда бар екенін алға тартты. Құрметті көрермендер, сіздермен мен Парасат бағдарламасының тілшісі Мадина Балғабайқызы. Бүгін біз талантты жастар рубрикасында жас домбырашы Абдуғапаров Бекзат Ержанұлынан сұхбат алатын боламыз. Эфирден алыстамаңыздар. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе. Өзіңіз жайлы қысқаша айта кетсеңіз. Мен есім Абдуғапаров Бекзат. Қазіргі таңда Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан университетінде оқимын. Қандай мамандықта? Дене шынықтыру және спорт, яғни дене мәдениетінің мұғалімі. Екінші курс, иә? Екінші курс. Осы домбыраға деген қызығушылығыңыз неше жасыңыздан бастап пайда болды? Мен 9 сыныптан бастап домбыраға қызығушылығым пайда болды. Өйткені қасымда достарым мен тартты. Сонымен 9 сыныптан бастап домбыраға қатыстым. Домбырада ойнау шамамен қанша уақытқа жетеді? Шамамен 1,5-2 жылда ойлаймын. Одан ертерек адам үйрене алмай ма? Үйрене алады, бірақ аз уақытта ойлаймын. Уақыт талап етеді? Уақыт талап етеді.
Бекзат мұнымен тоқталмай алдағы уақытта да әл талай күйлер мен әндер үйренуді жоспарлауда. Жалпы оның айтуынша, егер Манаш Қозыбаев университетінде домбыра үйірмесі ашылатын болса, қазақтың асыл қазынасы домбырада ойнауды үйренуге ниет білдірген жастарда көптеп қатысады. Себебі университетіміздің көптеген білім алушылары, әсіресе бірінші курс студенттері қазақтың қара домбырасын меңгеріп үйренуге қызығушылық танытып жүр. Сіздің отбасыңызда өнерге жақын біреу бар ма? Менің отбасымда анам бар. Махала жазат, өлең шығаратын, бірақ аспаптарға, домбыраға жоқ. Домбыраға да ойнамайды, е? Жоқ. Осы сіздің алдағы мақсаттарыңыз қандай? Алдағы мақсатым осында үйірмелер бар болса, соған қатысып, өзім дамытып, жарыстар қатысып, жүлделі орындар алғым келеді. Егер осында домбыра үйірмесі ашылып жатса, қатысуға ниет бар. Ниет бар, иә. Өзіңіз секілді жастарға қандай ақыл кеңес берер едіңіз? Өзім сияқты жастарға мен сияқты қалып қоймай, кішкене өзін дамытып, үйірмеге барынша қатысып, жарыстарға барып, өзін дамытса деген кеңес беремін. Талант болса, оны ары қарай шығару керек, иә? Иә, әрине. Жақсы, рахмет. Аяқталды. Бізді nku.edu.kz арқылы бізді осы сайттан қарай аласыздар. Сонымен қатар Instagram, Facebook және ВКонтакте парақшасынан біздің жаңалықтарды оқи аласыздар. Көріскенше, күн жақсы!